Қайырлы таң көз қарақты көрермен. Бағдарламамыздың алғашқы санында қазақ қыздар арасынан шыққан тұңғыш балет әртісі Нұрсұлу Тапалованың шығармашылығы мен өміріне арнаған болатынбыз. Бүгінгі бағдарламамызды қазақ жігіттері арасынан шыққан тұңғыш кәсіби балет әртісі Дәурен Әбіровке арнамақпыз. Қазақ балет өнерінің атасы саналатын Дәурен Әбіровтің дүниеге келгеніне биыл 95 жыл толып отыр. Дәурен Тастанбекұлы Әбіров бұл өкінішке қарай көпшілік үшін жұмбақ есім. Ол бар өмірін қазақ өнеріне арнаған талантты, қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби балетмейстер. Қазақ өнеріндегі тұңғыш кәсіби биші Дәурен Әбіровке биыл 95 жыл болып отыр. Ол кісінің құжаттары 2008 жылы 90 сақтау бірлігіменен біздің мұрағатқа тұрақты сақтауға қабылданған болатын. Қор құжаттары өте бай деп айта аламыз. Оған себеп бұл кісінің өзі жаңағы қазақта би өнері жоқ деген пікірге қайшы жаңағы көптеген зерттеулер жұмысын жүргізген. Соның нәтижесінде мінекей мынандай кітап дүниеге жарық көрген. Расымен Дәурен Әбіров саналы ғұмырын би өнеріне арнаған. Бүгінде ұрпаққа қалдырған кітаптары мен ғылыми мақалалары оның айқын дәлелі. Өнертанушылар Дәурен Әбіровке қазақ хореографиясының жарқын құбылысы деген анықтама береді. Сахнада лаулап жанып тұратын өнер иесі өмірде қарапайым жан болатын деп ұлы еркін әкесін еске алды. Әкем табиғат аясында демалғанда балық аулағанды ұнататын. Сонымен қатар дос жарандарының арасында бильярд ойнайтын. Есімде Нұрғиса Тілендиевпен жиі ойнайтын. Әкеммен бірге гастрольдік сапарға шығатынмын. Сол кезде балетке қызыққаным бар. Қатыстым да, бірақ шыдамай тастап кеттім. Қазір физикпін. Үш баланың әкесі атанған өнер иесінің өзі ұстанып және балаларына да өсиет етіп қалдырған өмірлік қағидаларымен де бөлісті. Әкем үнемі шыншыл бол, ешқашан өтірік айтып алдама, достықты бағала және отбасыңда аяла дейтін. Әбіровтің туындыларынан қазақ халқының мәдениеті мен өнерін, әдет-ғұрпы мен салт дәстүрін ерекше байқайсыз. Ол қазақ биін жаңа тақырыптармен, бейнелермен байытып, қазақ биінің шеңберін кеңейтті. Әрі қазіргі ұлттық сахналық бидің негіздерін дамытып, шығармашылық ізденісте болып, ұлттық хореографияның, өнердің кәсіби жанрларына көп жаңалық енгізді. Өмірінің соңында әкем сырқаттанып қалды. Сонда да үнемі жаттығып сергек жүруге тырысатын. Есімде сахнада ертөстікті қойсам деп армандайтын. Тіпті би қимылдарын бізге көрсетіп дайындалатын. Дәурен Әбіров Абай атындағы опера және балет театрында талай қойылымдарда ойнап көрерменін қуантты. Қазақ мемлекеттік филармониясының әртістеріне көптеген жаңа билер қойды. Қазақ концерт бірлестігінде де біраз жыл бас балетмейстер қызметінде жүріп, Қазақстанның әр өңірінен 18 халық хореографиялық ансамблін құрды. 1980-82 жылдары Йемен Араб Республикасында еңбек етіп, онда алғашқы ұлттық кәсіби би ансамблін ұйымдастырды. Мұндай тұлғаларды еліміз білгені, жадында сақтап, есімін жаңғыртып отырған абзал. Саналы ғұмырын балет өнеріне, қазақ биін зерттеуге арнаған қазақ балетінің тұңғыш кәсіби әртісі Дәурен Әбіровтің мерейтойы республика көлемінде аталып өтілеріне сеніміміз мол. Әйгерім Аман, Станислав Фролов, Жаңа күн.